Баршаңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Тағы да бір сольфеджионың түрін тоқуды көрсететін боламын. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіздер. Осылай қолымызға орап, бір ілмекпен 16 баған жүріп алатын боламыз. Он алты бағанымыз жүріп алдық. Енді бірінші қатарымызды түйіндейміз. Енді екінші қатарымызды бастайтын боламыз. 3 ілмек іліп аламыз. Және бір ораммен баған жасайтын боламыз. 2 бағанды бір ілмектен аламыз. Бір ілмек ілеміз. Және ортасынан бір ілмек қалдырып, келесі ілмектен баған жасаймыз. Осылайша 2 баған жасайтын боламыз. Осылай жалғастыра береміз. Сіздерге түсінікті болу үшін тағы бір мәрте көрсетіп шығаймыз. Біреуін қалдырып, осылай келесісінен баған жасайтын боламыз. Барлығы 16 баған жасайтын боламыз. Он алты бағанымыз жасадық. Енді үшінші қатарымызды бастаймыз. Осылай 3 ілмек аламыз. Тағы бір бағанды қосып, осылай 2 бағаннан ортасынан бір ілмек алып, тағы 2 баған жасайтын боламыз. 2 бағанды да бір ілмектен аламыз. Екі баған жасадық. Тағы бір ілмек аламыз. Тағы 2 баған жасайтын боламыз. Бізге барлығы 32 баған қажет болады. Екі бағанымыз жасадық. Енді келесі қатарымызды бастаймыз. Бұл жолы ортасынан 2 ілмек жасаймыз. Екі баған, 2 ілмектен жасап отыратын боламыз.
Бұл жолда 32 баған жасаймыз. Не? Бағандарымыз дайын. Енді келесі қатарды бастаймыз. Бұл жолы бір баған және де қасында 2 баған болады. Сонда барлығы 3 бағаннан осылай 3 баған жасаймыз. 2 ілмек және 3 баған жасайтын боламыз. Бізге барлығы 48 баған қажет болады. 48 бағанымызды жасадық. Енді келесі қатарымызды бастаймыз. Осылай бір баған жасаймыз және ортасынан бір ілмектен тағы да 2 баған және шетінен тағы бір баған. Біз барлығы 4 бағаннан жасайтын боламыз. Және ортасынан 3 ілмек ілетін боламыз. 1, 2, 3 ілмек ілеміз. Және осылай бір баған. Ортасындағы бағанды бір ілмектен 2 баған, бір жерден бір ілмектен 2 баған жасайтын боламыз. Және шетіне бір баған. Барлығы 4 баған жасаймыз осылай. 3 ілмегімізді ілеміз. Бізге барлығы 64 баған қажет болады. 64 бағанымызды жасадық. Енді осылай бір ілмекпен 11 баған жасайтын боламыз. Осылай 11 баған жасап, 5 ілмек жасап аламыз. Және тағы да 11 баған жасайтын боламыз. Осындай бір ілмекпен 11 баған жасаймыз. Бұл қатарымызды да аяқтадық.
Енді бұл жолы бұл жерден бір ілмекпен бесбаған жасайтын боламыз. Осылай бесбағанымызды жасаймыз. Бір ораммен және де бесбаған жасаймыз. Осындай ұзын бір ораммен бесбағанымызды жасаймыз. Бесбағанымызды жасадық. Осылай үш ілмек іліп, және бесбаған жасайтын боламыз. Bir oramмен бесбағанымызды жасаймыз. Үш ілмекті санап, төртінші ілмектен бастап, осылай тағы да бесбаған жасап аламыз. Енді бір ораммен бесеу жасадық. Енді бір ораммен тағы бесбаған жасайтын боламыз. Үш ілмегімізді іліп, және бесбағанымызды жасаймыз. Bu қатарымызды да аяқтадық. Енді 9 ілмек іліп аламыз. Тоғыз ілмек ілдік. Енді бір ораммен екі баған жасаймыз. Екі баған жасадық. Енді үш ілмек іліп аламыз. Және екі баған жасайтын боламыз. Және 9 ілмек іліп аламыз. Бағанағы бесбағанымыздың дәл ортасынан бір рет іліп аламыз. Осылай іліп, тағы да 9 ілмек жасайтын боламыз. Сіздерге түсінікті болу үшін тағы бір мәрте көрсетіп шығамын.
осымен тоқымамызды аяқтадық. Назар салып көргендеріңізге көп көп рахмет.